Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев, Ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы Кәрім Мәсімов және Самұрық-Қазына Ұлттық әл-ауқат қорының басқарма төрағасы Ахметжан Есімов елбасын 80 жылдық мерейтойымен құттықтады. Өз сөзінде ел президенті Қазақстанның дамуы жолында елбасының рөлі ерекше екенін атап өтті. Бүгін шын мәнінде тарихи күн. Еліміздің ұлы қайраткері Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 80-ге келіп отыр. Бұл жас Her bir adamın kurumundağı ülken meje, 30 yaşa jet almaytın adamlar köp. Şinmende bu kısının yembegi zor, el üşün, halı üşün, bükül dünya jüzü elbasımızdır moyındaydı. Os künde bir neşe memleketlerden başları elbasımızı qoğrau şalıp, kutuktap, lebizlerin aytıp atır. Bu en aldımen elbasımızdın moyındau degen söz. Sonuqtan biz bärimiz elbasımızda maqtan tutamız.